КМФ пен КМФ демеу қоры іскер ханымдарға арналған ең беделді КМФ Іскер ханымы 2023 байқауына өтінімдер қабылдауды ашық деп жариялайды. 2 жылдың ішінде осы байқауға Қазақстанның түпкір-түпкірінен 3000-нан астам іскер ханым қатысты. Енді сіз де өз бағыңызды сынап көріңіз. Байқауға КМФ-тің іскер ханымдары мен белсенді клиенттері қатыса алады. Өтінім беріп, агробизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін, бизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін, әлеуметтік бизнес, шағын және орта бизнесті дамытуға қосқан үлесі үшін Қазылар алқасынан арнайы сыйлық номинацияларының бірінде жеңімпаз атаныңыз. Ал ең үздіктер КМФ Іскер ханымы 2023 сыйлығына үміткер бола алады. Үздіктердің үздігін Қазақстан мен Германияның мамандарынан құралған Қазылар алқасы таңдайды. Бізге қосылыңыз, өз әлеуетіңізді көрсетіңіз және тұрмыстық техника сатып алуға арналған 500 мың не 1 миллион теңге көлеміндегі сертификатты ұтып алыңыз. Салтанатты марапаттау рәсімі 2023 жылы қазан айында Алматы қаласында өтеді. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. 20 шілдеге дейін өтінім беріп үлгеріңіз. Жеңімпаздардың қатарынан табылып, өз жетістігіңізбен әлемді шабыттандырыңыз.